Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ойыным алтын кенім. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілім түңілмедім. Бақытым бар үшінші Отан деген, Құдай деген кім десем, Отан дерем. От сөнген жалғанда жарындарсың ба, ойланбай-ақ келдағы Отан менен. Түтін түтіп өз өрбі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадында ыста жақсылық күтпегейсің, от емес ол сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұры төгеді аспанына, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.